Астанадан алыста емес, шамамен 30 шақырым жатқан Ақмол ауылының бүгінгі ахуалы жергілікті жұртты алаңдатады. Ауылдағы бүлдіршіндер қысы жазы үйде қамалып отырады. Балабақша жетпейді өйткені. Жалғыз ғана бөбекжай бар, оның өзі 320 орындық. Тағы бір қынжылтары Целиноград ауданының орталығында қазақ мектебі атымен жоқ. Тұрғындар қыста жылудан тарықса, жазда еккен азнаулақ көкөнісін суарар су таппай қиналатындарын айтады. Түйіні тарқатылмаған түйткілдер қашан шешіледі? Елордаға жақын жатқан ауылға қашан көңіл бөлінеді? Демалысқа шығып ауылға атбасын бұрған депутаттармен бірге тілшіміз Ақерке Берікбек қызыда көптің көкейіндегі мәселеге қанықты. Күләш Маханованың күндегі тірлігі бұл. Немересін жетектеп ауыл ішін аралап жүреді. 70-ті алқымдаған кейуанаға оңай емес әрине, бірақ амалы жоқ. Отбасының нан табары, бала мен келін жұмыста. Сондықтан да кішкентай мақсатты бағып қағу осы кісінің мойнында. Бала бақшаға 2 жыл болды кезекке қойғанымызға. Әлі орын жоқ деп биыл қалдыратын түр бар. Аяғымыз ауырады, балдарды аяқтан мынаққа жүгіреді оларды алып келу керек, оны сілеміз қатар шаршап. Осыдан 3 жыл бұрын елге Өзбекстаннан ата жұртым деп еміреніп келген Ерболат Қаржаубаевтың да айтар назы бар. Басында баспанасы жоқ жігіт ағасы үйелмелі сүйелмелі 5 баласымен көшіп қонып жүр. Ал Амантай Шамышевтың айтуынша Ақмол ауылына қарасты өтеміз елді мекені мүлдем назардан тыс қалған. Біздің ауылда дала светі жоқ. Ана балалар оқуға барған кезде түнде қараңғы. Ауыл бар екен, жоқ көрінбейді. Айта берсе ауданда мәселе көп. Қыс болса тұрғындар жылуға жармайды, көктем шықса су жоқ. Коммуналдық проблема шаш етектен. Бұл түйінді түйткілдерден халық қалаулыларда хабардар. Депутаттар естіген көргендерімізді билікке жеткізіп жатырмыз деп ағынан жарылды. Бұл ауданға қазіргі уақытта бөлініпті 33 миллиард теңге. Оның барлығы осы әлеуметтік сала мен инфрақұрылымға берілген. Депутаттың бұл айтқаны ақмолдықтардың іші жылып қалды. Бірақ іргелі ауыл шаруасының дәл қазір шатқа аяқтап тұрғаны көңілге кірбің ұялатады. Қысқасы Ақмолдың аудан орталығы деген аты ғана, заты оған сай болмай тұр. Ақерке Берікбекқызы, Мақсат Тастембеков, Қазақстан ұлттық телеарнасы.